Таразда комплайнс қызметін тиімді ұйымдастыру жолдары тақырыбында семинар өтті. Жемқорлықтың алдын алу мақсатында ұйымдастырылған басқосуға білім, спорт, мәдениет салаларындағы квазимемлекеттік сектор субъектілерінің комплайнс қызметкерлері қатысты. Комплайнс мамандарының негізгі міндеттерінің бірі құқық бұзушылықтардың алдын алу және ұйымның іскерлік беделін қорғау болып табылады. Семинар барысында қатысушыларға квазимемлекеттік сектор субъектілеріндегі жемқорлыққа қарсы комплайнс қызметін тиімді жүзеге асыру саңда белгіленген қаржылық бақылау шараларын және сыбайлас жемқорлыққа қарсы шектеулерді сақтау, сатып алу және бизнес процестерін ашық жүргізу туралы түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Сонымен қатар басқосу барысында комплайнс қызметіне жауапты негізгі міндет түсіндіріліп, ішкі талдауды сапалы жүргізу бойынша алгоритм таныстырылды. Бүгін Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаментінің бастамасымен Қазақстан Республикасы президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының қабырғасында Жамбыл облысы әкімдігінің квазимемлекеттік сектор субъектілеріне семинар өтті. Семинардың басты мақсаты комплайнс қызметін тиімді ұйымдастыру жолдары тақырыбында біраз ақпараттар берілді. Семинар барысында қатысушыларға квазимемлекеттік сектор субъектілеріндегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы комплайнс қызметін тиімді жүзеге асыру туралы ақпараттар берілді. Сонымен қатар заңда белгіленген қаржылық бақылау шараларын және сыбайлас жемқорлыққа қарсы шектеулерді сақтау, мүдделер қақтығысын болдырмау, жұмыс орналастыру, мемлекеттік сатып алу және бизнес процесін асық жүргізу туралы түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Айта кетейік, облыста 356 квазимемлекеттік сектор субъектілерінде комплайнс қызметі құрылған. Мамандардың сөзінше, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің алдын алу бойынша жұмыстар қарқынды жүргізілуде. Ахмина Талибжан, Аслан Қожахметов, Әлімжан Ақпаев, 77 News.